өнер дегенде өз ойыма ең алдымен әлемнің бар әсемдігі, бар бақыты, әртүрлі әдемі түстерге толы түстер және де оны адам әлем бақытын қабылдап, өз бақытымен ұштастырып, күллі әлемге өзіндік көзқарас арқылы жеткізу елестейді. Сырым Мүсіреп 1996 жылы қазан айының 1-ші жұлдызында Қазақстанда Ақтөбе қаласында дүниеге келген. 2006 және 2013 жылдар аралығында ЮНЕСКО клубының қалалық көркем сурет лицейін суретші безендіруші мамандығы бойынша бітірген. 2016-2021 жылдар аралығында Қазақ ұлттық өнер университетін мүсін мамандығы бойынша бітірген. 2007 жылдан бастап республикалық, бүкілодақтық халықаралық көрмелердің тұрақты қатысушысы. Кәсіпкер компания Мүсіреп Сырым бірегей брендінің негізін қалаушы. Суретшінің жұмыстары Тәуелсіздік сарайында, әскери тарихи мұражайда, Қазақстан Республикасының ұлттық музейінде, Қазақстан Республикасының мемлекеттік өнер музейінде орналасқан. Әбілхан Қастеевтің Қазақстан Республикасының облыстық музейлерінде, Қазақстанның, ТМД, Европа, Америка және Азияның жеке коллекцияларында және Димаш Құдайберген сияқты әлемдік тұлғаларда сақтаулы. Өнер туындысы дегеніміз әлде бір шексіздік, бүкіл әлем сыйып кетеді дейді неміс философы Шпенглер. Армағайын бұл кім, ол не бағдарламасы, шығармашылықтың шыңында жүрген жандардың туындысымен танысатын боламыз. Бүгін бізде қонақта дарынды, талантты суретші, мүсінші Сырым Мүсіреп. Қош келдіңіз аға. Енді біздің қазақ тіліндегі бағдарламамыздың алғашқы қонағы болып келгеніңізге үлкен алғыс білдіреміз. Жалпы енді сізді мүсінші, суретші ретінде танимыз, білеміз. Қазақстанның мәдениетін дамытып жүрген жайыңыз бар. Жалпы сол туралы айта кетсеңіз, қалай бастау алды, қазіргі таңда немен айналысып жатырсыз деген секілді. Бастау балық шағымыздан басталып, біздер саланы тыңдаған жоқпыз, сала бізді тыңдады. Ортаны, табиғатты, әлемді танып білудегі бір өзгешелік, дүние таным, соның барлығы осы өнерге деген сол махаббатты әрмен қарай тұтандыруға әсер етті. Мысалға, өзге балалар тәріздес балық шағымызда мысалға ойнап емес, шахмат немесе сондай табиғатты зерттеу, мысалға табиғат алаңдарында көп болу, немесе тағы да басқа әртүрлі құбылыстарды көрген кезде ата-анам айтатын, сен бір түрлісің деп. Сол балық шағымыздан бастап алды. Қазақ қоғамында білесіз, көбінесе жаңағы әншілерге, дәл қазіргі уақытта блогерлерге, тағысын тағы жалпы бұлайша айтқанда, өнер саласында жүрген адамдардың көбіне сол бағытқа қарай назар аударады. Халық болсын, өкімет болсын. Ал сіз секілді мүсіншілерге, суретшілерге дәл қазіргі уақытта қандай қолдаулар көрсетеді? Жалпы біздің еліміздің тарапынан. Енді ол біздің мемлекет, жас мемлекет даму шеңберінде ол тығыз өнер, ол саясатпен қатар келеді. Мысалға, адамдарды белгілі бір үйлесімділікке шақыру үшін әншілердің көптеп дамығаны сол себептен шығар. Себебі иллюзиялық құрал ретінде ол таптырмас құрал. Себебі бір дамыған мемлекеттер өз алдына ол қандай саланы болмасын терең меңгертіп, соны халық назарына ұсынады. Ал егерде бір мемлекеттің кетіс, кемтік жерлері болатын болса, мысалға, оны бір телевизиялық әртүрлі ток-шоулық немесе тағы басқа сондай жеңіл контенттердің көп болуы, ол адам санасын сондай үйлесімділікке, белгілі бір жайлылыққа шақырады, бәлкім соның салдарынан шығар. Жаңағыдай ән индустриясы дәл біздің елде көп дамығандығы. Басқа
дамыған мемлекеттерде өнердің қандай саласы болмасын барлығы қатар жүреді және де толықтай таңдау еркіндігі болады. Ал мұнда енді жаңағы ақ көйлек, көк көйлек, қызыл көйлек деп сөйтіп әлі күнге дейін жаңағы қазақ ел атынан бұлай байқап жүрсеңіз де әлі біздің тілдің өзі толықтай қалыпқа келген жоқ. Басқасын айтпағанда. Жалпы енді дәл осы салада жүргеніңізге қанша уақыт болды, нақты жылмен айтқанда? 23 жыл, 3 жасымнан бастадым. Ол кезде жаңағы видео кассеталарға түсіріп алған кезде, астыңғы датасын қарап салыстырған кезде сол 3 жасымда бастаптым. 23 жыл бұрынғы сырымның алғашқы туындысы қалай болды? Неден басталды? Ол кезде әр бала дүниеге келген кезде дүние танымы айрықша болады, бірақ ол сөнеді, немесе ол әрі қарай жетіліп дамып кетеді. Ол енді өзінің мінезіне байланысты, жаңағы идеал емес, мінез маңызды өмірде. Мінез ол бір иммунитет тәрізді. Қоршаған ортаның сондай кері факторларына әсер ететін, мына шекараларға, жақшаларға бағынып қалмайтын, бағындырмайтын да сол мінез. Мысалға, ол көрінгені бала ойыншық ойнаса, біздер жай ғана өнермен айналыстық. Сол сызу, бала кезімізде ермексаз болды, және де замаска деген нәрселер болды, әртүрлі даладағы саз балшық барлығынан қиял шеңдікке сай, соның барлығын жасап, солай жаттықтық бала кезімізден. Біздің ойыншығымыз сол өнер болды. Сыздық, құрастырдық, сындырдық, қайта құрастырдық, әртүрлі нәрселерді шығардық. Сыр мырза, енді біздің негізгі мақсатымызда сіз сияқты шығармашылықтың шыңында жүрген азаматтардың осындай өнер туындысын халыққа таныту. Енді біздің студияға өзіңіздің шығармаларыңызды алып келіпсіз, осы студияға. Осындағылармен таныстырып берсеңіз, кішігірім тарихы және қалай жасалуы, қанша уақыт кеткендігі жайында. Мысалға, бұл 3 деңгей аралықта тұрады, өмір жолы. Бұл бастапқы деңгей. Бұнда, бұлай айтқанда, 90% әлем жер жаһанның өмір сүру процесі. Ол бір сондай тегіс, айтарлықтай бір қиындықсыз систематизацияға бағынған сол әлемнің нақты көрінісі. Мына жерде міне А пункті, Б пункті. Адам өмір сүріп өткен жолы шеңдігінде құрастырылған. Мысалға, үй, жұмыс, ұйқы деген сияқты сол әлемнің жұмыскерлер адамының бұл өмір сүру дағдысы. Ал мұнда енді ол бөлек класс. Мына жақтан бастап, онда енді мына биіктік бар, төмендік бар, онда таудың қырына көтерілу барысындағы мына жерде міне сипаттамалар. А пункті, Б пункті. Мына көтерілуі кішкене күрделірек, себебі биіктік бар. Биіктік болғасын сызықтар тіке емес, қисық орналасқан. Бұнда енді жеке кәсіпкерлер сол идеяларды қалыптастырушылар. Мына идеяларды қалыптастырушылар. Ал мына жоғарғы бөлігі, олар енді сол идеяларды жасаушылардың мына бағдар беріп отыратын сондай элиталық класс деп айтсақ болады. Солардың өмір сүру деңгейі. Олар енді биіктіктің жоғарғы шеңдігінде, олар сол әлемнің қазіргі жаһан дамудың сол құралдарының барлығын ойлап тапқан адамдарды жатқызуға болады. Әртүрлі ғалым, үлкен алпауыт компанияларды жүзеге асырған, былай айтқанда адамдардың өміршеңдік жолы іспеттес. Күрделілік өте көп, мына қысымда өте көп, таудың биіктігі сол іспеттес.
былай қысқаша түсінікпен. 3 категориялық деңгей. Картина байқамша 2019 жылы біткен. 2019 жылы. Қанша уақытта? Енді жасалуына бір ай уақыт кеткен шығар. Бір ай уақыт өтті. Ойластырылуға оның барлығы жаңағы қандай шығармашыл адам болмасын, зерттеуші тәріздес. Ақпараттардың бәрі санасында жүреді, ол қашан піседі, сол кезде жүзеге асады. Мысалға 2019 болса да, бұл ой 2017 жылдан бастап жүруі мүмкін. Бірақ түпкі санада ол бір файл іспетте жиналып, сол пісу қарқынына қарай ақпараттар болып қалыптасып, осылай шығуы мүмкін. Шығарманың аты? Өмір жолы. Өмір жолы, Біздің өнердің айырмашылығы басқа өнермен. Ол оны сезінуге болады. Ол қанша ғасыр өтсе де, оны адам материя аралығында оны сезініп, ұстап көре алады. Ол бір құнды актив. Кез келген әрбір ұлттың, әрбір мемлекеттің өзіндік хаттамалары, өзіндік активтері бар, өзіндік материясы бар. Ол материяның түпкі шеңбені бұл рухани дүниеге қызмет жасауы бұның. Себебі бұны көрген кезде алдымен материя арқылы рухани дүниені көреді адам. Келесі картинаға көшсек. Бұл картина? Бұл камераға көрініп тұрған болатын болса, бұның енді беті жылтыр. Мынаған қарағанда мынау түсті өзіне сіңіреді, анау керісінше итереді. Себебі ананың беті жылтыр. Неге жылтыр? Өйткені түстер, ол жылтырлық мына түстерді рефлекс бір-бірінің мына көлеңке жарықтарын алмасуын қамтиды. Сол жылтырлық. Қараған кезде адам айнасы. Адам ол бір сондай күрделі. Себебі адам қараған кезде материялық деңгейін өзі ойлап тапты. Адамның материясын көретін айна бар, бет әлпетін, ал адамның рухани айнасын көретін айна, ол оны тек шығармашылық жеткізеді деп ойлаймын. Бұл байқауымша көкпар секілді, бір төбеден қарағанда әлде қалай? Әркім, мысалы, сіз де өзіңіздің көзқарасыңызды айтып отырсыз. Адам жан дүниесінде қандай мына сюжеттер, қандай қиял барлығы бар, соның барлығы осы шығарып береді соны. Мысалға, адамда бір жақсы көңіл күй немесе бұрыс, немесе әртүрлі бір қобалжу, немесе мүмкіндік, немесе бір дайындық, қандай сезімдер бар адамда, сол сезімдерді бұл кескіндемелік туынды ашып көрсетеді. Адам қараған кезде адамға қандай тақырыптар жақын, тек соны ғана көреді. Мұнда адам деңгейіне сай барлық тақырыптағы ақпараттар бар. Адам қараған кезде, мысалға, дәл қазіргі көріп жатқан адамда ол бір дайындық кезеңінде болуы мүмкін. Соған орай ол тек сол дайындық барысындағы сюжеттерді, сондағы кейіптерді, кейіпкерлерді көреді. Демек адамның жан дүниесі қалай, картинада солай сөйлейді дейсіз ғой? Дәл қазіргі аралықтағы жан күйі қалай, дәл сондай көріністерді осыдан табады. Картина 2015 жылы. 2015 жылы басталды. Сосын әрмен қарай зерттеушілік дағдылар жүрді. Бұны біздер сол психологтармен тағы басқа философ кісілердің сол эксперименталды жүйелері әртүрлі халыққа көрсеткен әрбір сюжеттерді, әрбір сызықтарды, түстерді біздер көрсету барысында, салыстыру барысында ойлап таптым осының барлығын. Картинаның аты қалай? Адам айнасы. Салынуға қанша уақыт кетті? Салынуға енді ол санада пісетін ақпарат, оны былай осындай уақыт кетті деп айта алмаймын. Енді нақты білмедім. Себебі
әр ақпарат әр қалай. Мысалға адамда көп ақпараттар өзінің жас межесіне қарай жаңадан ақпараттар пайда болады. Адам сол санасындағы ақпараттарды қолданады. Бұл да сол тәріздес. Жалпы осы енді жасап жатқан шығармаларыңыздың ішінде басы басталып бітпей қалған шығармалар болады ма? Дәл қазір ондай шығармалар жоқ. Ондай барлығы толық өз мәресіне жеткен шығармалар, Иә. Себебі адамда бір жауапкершілік болу керек. Ол егер адам қандай да бір нәрсені бастайтын болса, демек оған бітіруге де сондай күш қуат мүмкіндік те берген. Адам санасына қарай оның әрекеті, егерде белгілі бір бастау шендікте бастап, сосын аяқтай алмай қалатын болса, ол оның аяқтай алмады дегені емес ау. Себебі егер жаратушы мүмкіндік берсе, күш қуат берсе, демек оның аяқталуына да сондай мүмкіндіктер берген. Бірақ адамның қабылдауына, сыртқы, ішкі жағдайларға байланысты адамның сынуы өмірде, немесе адамның адасуы, адамның шатасуы, әртүрлі аралықтарда адам кез келген нәрсін өмірде жоғалтып алуы мүмкін. Сол себепті аяқтай алмай қалды деген бәлкім сол шығар. Ал енді бұл шығарма туралы айта кетсеңіз, расымен де бір көргенге қызық, қалай жасалынды, қандай материалдар қолданылды? Бұл гранит, мрамор және де жартылай сондай минералды және де әсем табиғи тастармен безендіріліп, бұндағы әрбір символдар, олар белгілі бір нәрсені түсіндіреді. Олар бір белгілі бір сюжеттерді баяндайды, және де ол қайталанбайды. Жалпы бұл мүсін ба әлде қалай? Бұның атаулы бөлек пе? Бұл енді сәндік қолданбалы өнер мен мүсінге жатқызуға болады. Бұның айырмашылығы бұл тастардан және де қоладан жасалғандықтан бұның жарамдылық мерзімі де айрықша ерекше. Енді көрерменде байқап тұрған шығар, жылқының үстінде белгілі бір биіктікте тоқымы және де оны ұстап бара жатқан сұңқар, бүркіт. Ол қандай да бір мағынаны білдіре ме, әлде сәндік үшін бе? Тарихтың ағымы ретінде. Тарихтың ағымы ретінде, мысалға, кез келген нәрседе тақырып болады. Тіпті тақырып болмаса да тақырып болады. Бұл сәндік деп айтылғанмен, бұл сәндік емес. Кейбір нәрселерді қабылдауға әдемі болсын деп, әдемілік арқылы жеткізіп, мәліметтерді баяндауға болады. Мысалға, мұндағы элементтердің барлығы ол біздер сол біздің мәдениетіміздің символогияларын алып, оны түрлендіріп, осындай сюжетті символдармен сюжет құрастырып, осында баяндадық. Бұны болашақ көрермендері оқиды, бұны археологтар оқиды. Ал аяқсыз деген ол болашақ қандай болатындығын және де қандай бағытта болатындығын ешкім білмейді. Ал қазіргі іс-әрекетке қарай. Сол себепті бұл аспанда қалықтап бара жатқан сондай образ. Бұның аяғы жоқ, бұл қалықтап бара жатқан кейіп. Мына үстіңгі бұл томағасы, бұл жаңғы сол бағытты меңзейтін осы томағаға отырған тұлғаларға, осы томағаға отырған, ер тоқымға отырған мемлекетке, әлемге байланысты бұл уақыт, бұл сол бағытта жүреді. Жалпы бұл дүниені жасауға қанша уақыт кетті? Бұны енді біздер алғаш бастаған кезде?
мына бастап сол тастарды игерген кезде бұл 3 ай уақыт алды. Бұл сол алғашқы жұмыстардың бірі. Бұл айрықша өзіндік бір күрделі кейі. Біздер таңнан кешке дейін отыратын едік жасаған кезде. Мына біздер деп айтуым ол өзімізді айтуымыз солай. Мен деген сөзді қолданғым келмейді. Сол себепке орай. Біздер бұны жасаған кезде тамақтануды ұмытып кететін едік. Жалпы қандай өнер болмасын, жасаған кезде не тамақтануды, не тағы басқа нәрселеріңді ұмытып кетесің. Ұмытқанда әдейі ұмытпайсың. Анаған беріліп кіріп кетесің. Мысалға, ондағы аралықтар күрделі. Жаратушы мына адамға көтере алмайтын сынақты бермеймін деп айтады. Мұнда бір жасаудың, таңнан кешке дейін отырудың өзі және де еш нәрсеге алаңдамай толықтай концентрацияның болуы, ол айтарлықтай бір шыдамдылықты талап етеді. Ол шын мәнісінде жаттығу тәріздес. Ол қиын, күрделі, оны кейбір ішіңдегі даусың жасағысы келмейді, бірақ сен оны жасайсың. Ал сол динамикалық басқаларға қиындық деп тапқан процестер саған бақыт алып келеді. Сол арқылы сен гармониялық бақытты сезіне аласың. Сондай тақырып бар. Жалпы енді біздің көрерменге де, өзіме де қызық. Сіз секілді суретшілер, мүсіншілер көбіне табысты қалай тауып жатады? Табысты жобалардан, мысалға, архитектура мен интерьермен байланыстыратын әртүрлі инсталляциялық, интерьерлік жобалар, тағы басқа компаниялармен коллаборациялар жасау, әртүрлі алпауыт компаниялармен бірлесіп бір жобалар жасап, эстетикалық, мәдени талғамды өсіретін ақпараттар жасап шығару, ол мына біздің құзырымызда. Біздер ақпараттың 80% шамамен ол көз арқылы келеді. Ең бірінші тіл пайда болған жоқ, ең бірінші сол көз арқылы көру, көз арқылы ақпараттарды қабылдау пайда болды. Мына біздің өнер ол ұлы өнер, себебі тас дәуірінде адамдар енді мына ендігі даму кеңдігінде олар сөйлеген жоқ қой, олар тастарға сондай символдарды, элементтерді жасау арқылы олар сөйлесе бастады. Олар материяны игеру арқылы сөйлесе бастады. Жалпы енді шығармаларды, туындыларды жасамас алдын шабытты қайдан аласыз? Біздер осы өмір аралықта белгілі бір кезеңдер болды, шабытты күтетін. Бірақ адам жасай бере, оның шеберлігі арта, белгілі бір деңгейлерге жетеді екен. Мен соны түсіндім. Сен жасаған кезде, сен қолыңа алып, сол құралды жасап бастаған кезде, сен шабытты күтпейсің, шабыт саған келеді. Сондай деңгейлер болады. Оған үздіксіз дайындықтар, уақытыңды, өміріңді соған арнау, сол істің нағыз маманы, майталманы болу. Сол кезде сен шабытты күтпейсің, шабыт саған келеді. Сондай бір. Сыр мырза, жақында ғана шет мемлекеттерден келдіңіз. Байқауымша сіз сапармен. Мақсат, біздер бірнеше қалаларда мемлекетте болдық. Олардың мәдениетімен танысу, ақпараттар алмасу және де осы дәл қазіргі өнердің қоғамға әсер ететін деңгейі қандай. Одан бөлек бірқатар өзіміздің жобаларымызбен таныстырылып, ұсынылып барған іс-сапарлық сондай. Нақты қай мемлекеттерде? Әлде қай қалаларда? Нақты біздер Римде, Франция, Парижде және де Венецияда, сонымен қатар Генуа, Марсель,
Барселона, тағы 2 қалада болдық. Басым бөлігі олардың негізінде мәдениеттері, әртүрлі мәдениеттермен танысу, ақпараттар, өзіндік жобаларды олардың мәдениеттеріне ұсыну, осындай біздің өнердің осындай деңгейде екендігін пайымдау, көрсету, әрі қарай серіктестікті нығайту. Ол жақтың көзқарасы қалай болды? Сіздің шығармаларыңызға, не болмаса Қазақстанның атынан барған туындыларға? Олар таңғалды. Қай жағынан? Олар мына шеберлікке және де қиялдың дамығандығына таңғалды. Жалпы Европа ол дәл қазірде жалпы әлем, ол Азияға, Европаға бетбұрыс жасап, дәл қазір біздің мәдениеттерімізді жақсы зерттеуге қолға алды. Оларға ол қызық. Дәл қазір оларда бір шығармашылық дағдарыс болып жатуы мүмкін. Оларға әлемге жалпы жаңа идея керек болуы мүмкін. Қазір байқасаңыз, кез келген кино болсын, әртүрлі өнер болсын, біздің өнер болсын, мына сұраныс, бетбұрыс, тағы басқа ақпараттардың сұранысы көптеп келіп жатқандығы сол. Енді Еуропаның жалпы әлемдік алпауыт мемлекеттерге барыпсыз, көптеген қалаларда болыпсыз осы аз ғана уақыттың ішінде. Осы сапарда жалпы не түйдіңіз? Өнерге байланысты, әлде сол мемлекеттік қатынас бойынша? Негізі осы сөзді қайтадан айтқым келеді. Әрбіреуіміз оны біздер сөзбен айтсақ та, іс-әрекет күйінде жасау күрделі болады. Әлем шексіз, егерде сенің санаңда шектеу болмаса деп айтады. Мысалға, біздер өзіміздің одан да жоғары межемізді әлі ашпауымыз мүмкін. Біздер бұдан бетер алпауыт нәрселерді жасауымыз мүмкін. Соған жетушеңдікте басқа мәдениеттермен, басқа ұлттармен қарым-қатынас, олардың көзқарастарын, өмір сүру деңгейін, олардың жақсы тұстарын алып, өз өміріңе қосып, одан бір үлкен дүниелер шығарсаң, онда ол сенің үлкен жемісің. Сапар өміріңді ұзартқың келсе, шын мәнісінде саяхатта. Себебі ми бастапқы әдет функциясынан айырылады саяхат барысында. Жаңа нәрселерді қалыптасады. Жаңа нәрселерді шын мәнісінде адам сезініп, көріп, ұстап, оның барлығын игереді. Соның арқасында адамның санасы, адам миы қалыптасқан әдеттерді, қалыптасқан дағдыларды өміршеңдікте жасамайды, жаңа дағдылар құрастырады. Соның арқасында өмір сүру ұзақтығы артады. Деңгей. Ендеше біздің бағдарламамызда өз мәресіне жетіп қалды. Өзіңіздің артыңыздан еріп келе жатқан қарындас бауырларыңызға, сіз секілді суретші болам, мүсінші болам дейтін жандарға жалпы бір кішігірім сөзіңіз болса, ойыңыз, пікіріңіз болса. Жалпы не ұнайды, солмен айналысыңыздар. Суретші, мүсінші, тағы басқа әртүрлі дағдылар көп, бірақ ең маңызды сұрақ ол кім, қандай болам емес, сен әлемге өз жақсылығыңды қандай құралдармен баяндап көрсете аласың деген сұрақ болатын болса, онда адаспай табады. Әрбір бала адаспай табады. Құралдар әртүрлі. Мына өздеріңіздің дауыстарыңызды жоғалтпай, сол жан түйсіктеріңізде не ұнайды, және де оны қалай жеткізе аласыздар, сол саланы таңдаңыздар. Өмір шын мәнісінде сіздердікі. Ата-аналарыңыз қанша жерден сіздерді түсінгенмен, сіздердің өмірлеріңізді олар сүрмейді. Сіздер өздеріңіздің өмірлеріңіздің авторсыздар. Өздеріңіз толықтай таңдап, сол межеге
жетулеріңізге тілектеспін. Әлемге қандай құрал арқылы мен әлем бақытын алып келемін деген сұрақ қоятын болсаңыздар, адаспайсыздар. Рахмет, Сыр мырза. Егемен еліміздің сіз секілді еркін ойлы жастары көп болсын. Алдағы шығармашылығыңызға тек қана сәттілік тілейміз. Қазақстанның атын шығарып, көк туымызды желбіретіп жүре беріңіз. Тағы да үлкен рахмет. Рахмет.